Ақтөбеде 7-20-25 бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. Оның аясында осы уақытқа дейін 446 адам жалпы сомасы 3 миллиард теңгеден асатын жаңа пәтерлерге ие болған. Бұл бағдарламаға қатысуға өтініш бергендердің жартысын астамы тұрғындарды баспанамен қамту үшін қазір өңірде банктер мен құрылыс компаниялары бірлесе жұмыс істеуде. Қайрат Саматұлы мемлекеттік бағдарлама бойынша баспаналы болғанына қуанышты. Себебі отбасымен бірге 10 жылға жоқ пәтер жалдап, кейін бау-бақша ұжымында тұрақтаған ол, жаңа үйге қол жеткізу тек арман болғанын айтады. Алайда үміті алдамады. Тиісті ұйымдарға берген өтініші тез қаралып, екі бөлмелі баспананың иесі атанды. Менің үйім ал енді 7-20-25 бағдарламасымен алып осы үйде тұрып отырмын. 7-20-25 бағдарламасы өте сондай тиімді бағдарлама. Сол енді адамдарға да айтатын осындай өзім сияқты баспаналы болсын тілектеспін. Осында өзімнің отбасымның көшіп келіп тұрып жатқан жайымыз бар. Бағдарлама іске асқалы бері 806 ақтөбеліктен өтініш түссе, оның 50% астамы қалаған пәтерлеріне қол жеткізген. Үй құнының алғашқы 20% салып, қалған сомасын 25 жылға дейін төлеуге болатынын да кеңінен түсіндірілуде. Әрі жылдық үстемақысы 7% аспайды. Ал ұлттық банктің бағдарламаға енгізген өзгерісіне орай, биылдан бастап бастапқы жарнаны әлдеқайда көбірек салуға да болады. Нәтижесінде төлем мерзімі де қысқарады. Бүгінгі таңда 446 берілген арыз бойынша жаңаға несие берілген. Яғни айтуға болады, 446 адам бүгін жаңа пәтерге ие болды деп. Бұл пәтерлердің сомасы, жалпы сомасы 3 миллиард 800 миллион теңгеден асады. 7-20-25 бағдарламасы аясында бүгінде 8 банк өтініш берушілермен жұмыс істеуде. Оларға пәтер беру үшін 11 құрылыс компаниясы жергілікті атқарушы органдармен меморандумға отырған. Сондықтан да баспана бөлуде қиындық жоқ дейді мамандар. Оған қоса нұрлы жер бағдарламасы да тиімді бола түскен. Бүгінгі күнде нұрлы жер программасына өзгерістер енгізілді. Сол арқылы бұрын мына кредитный жилье дейміз ғой, акимат салынып жатқан үйлерді кім ала алатын? Бұл үйлерді жаңағы салымшылар очередьте тұрған тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы алатын. Бүгінгі күнде осына өзгерістер енгізілгеннен кейін осы жаңадан жақсы әдемі салынып жатқан арзан үйлерді біздің қарапайым өзіміздің азаматтар ала алады. Бағдарламаны іске асыру бойынша Ақтөбе облысы елдегі таңдаулы өңірлердің қатарында келеді. Биыл аймақта 800 мың шаршы метрден астам тұрғын үй салу жоспарланған. Әнуарбек Мырзатайұлы, Айбек Даутов, Ақтөбе, Хабар 24.